Сәлем, сәлем, достар. Бүгінгі біздің тақырып сүйікті балақайларымызға арналады. Себебі бүгін 1-ші маусым халықаралық балалар күні. Барлық ересектерге айтарымыз: балаларды қорғап, қолпаштап жүріңіздер. Себебі біздің болашағымыз ол балалар. Енді дәл осы мерекенің тарихын айтып беретін болам. Ендеше бастаймыз. 1925 жылы Швейцарияның Женева қаласында өткен балалардың денсаулығы мен бейбіт өмір сүруі туралы әлемдік конференцияда дәл осы мерекенің негізі қаланды десек болады. Неге дәл осы 1-ші маусым таңдалды деген сұраққа нақты жауап айту өте қиын. Бір деректерде 1925 жылдың 1-ші маусым күні Америкада Айдахар қайық фестивалін тойлау үшін жетім балаларды жинаған деседі. Жаңа айтып өткен Женевадағы конференцияда дәл осы 1-ші маусым күні өткен екен. Екінші дүниежүзілік соғыстың салдарынан жетім қалған балалардың жайын 1949 жылы Парижде өткен әйелдер конгресінде көтерді. Осыған орай келесі жылы 1950 жылы 1-ші маусымда алғаш рет мереке ұйымдастырылған екен. Жаңа бастаманы көптеген елдер қолдап, осы күнді балалар мерекесіне айналдырды. Енді бір ресми деректерде балалар күні алғаш рет 1955 жылдың қазан айындағы Женевадағы балалардың әл-ауқаты халықаралық бірлігі ұйымның ықпалымен дүниежүзі бойынша аталып өтті делінеді. 1954 жылы 20-ші қарашада Біріккен Ұлттар ұйымының бас ассамблеясының Рубаб Мансурның тарапынан балалар күнін атап өту бастамасы айтылған екен. Бұл бастама бас ассамблея қолдауымен Біріккен Ұлттар ұйымына мүше елдерге ұсынылған. Әлемнің көп елдері 1-ші маусымды халықаралық балалар күні деп атап өтетіндігіне қарамастан, кейбір елдерде басқа күндерде де мерекеленеді екен. Халықаралық балалар күні Малайзияда қазан айының соңғы күні, Оңтүстік Корея мен Жапонияда 5-ші мамыр күні, Сингапурде 1-ші қазан күні, Түркияда 23-ші сәуір күні тойланады екен. Ал Африкада балаларын қорғау күні 16-шы маусымға белгіленген. Балаларды қорғау күні олардың өмірін соғыстан қорғау, денсаулығын сақтау, болашақ ұрпаққа демократиялық негізде білім мен тәрбие беру жөніндегі барша әлемдегі озық пікірлердің тоғысқан арнасы десек артық айтқанымыз емес. Айтпақшы, естеріңізге сала кетейін, биыл 2022 жылы біздің елімізде балалар жылы болып бекітілген болатын. Ел президенті Қасым-Жомарт Тоқаев өскелең ұрпақтың үйлесімді дамуы мен бақытты балалық шағы бұл біздің жалпыұлттық міндетіміз деп атап өткен екен. Ал 1-ші маусым халықаралық балалар күні қорғау күні құтты болсын. Айтпақшы, мына видеоны балаларға TikTok-қа жіберіңіздер. Балалар көріп отырса, оларды бізге лайк қойсын және осы видеоны міндетті түрде рекке шығарайық, себебі бұл қазақ контенті.